وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ السَّب۪يلَ Zinaga yol almaңдар deydi. Mine jazdın günü Kuday saqtasın. Mine kızlarımızga, karındaslarımızga öte ihtiyat bolmamız kerek. Zinaga yol almaңдар. İstemeңдер деп атқан жоқ zinaga. Ұстау, сүйу, қарау, көзіңді қысу. Bu nersenin bärine neğine yol almaңдар. Әлбетте ол zina İstirdin yen jamanı, joldardın yen jamanı. Әйелді біз, Құдай сақтасын, көшеге шығарған кезде, етегі кіндігіне жетіп, үстін бәрі ашық көшеге шығарып жүр. Не болады? Әйел деген құрметті жамаат, ол нәпсіні ұсата тұрған бір орын емес ол. Солай түсінуіміз керек. Әйелдін, қыздың өзінің қоғамда орны бар. Аллаху субханаху ва тааала Құран-ы Кәрімде Ниса деген сура түсірді. Әйелдер деген, еркектер деген сура жоқ. Сол жерде Аллах тааала баян қылды. Әйелдің қоғамдағы орнын хуримат алейкум умахатукум банатукум ва хаватукум амматукум. Сендерге харам қылынды үйлену аналарыңа, анаңа шақпатпан қарамайсың ғой. Аналарыңа, қыздарыңа, әпке қарындастарыңа, әкеңнің әпкесіне, қарындасына, анаңның апасына, сіңлісіне, ағаңның ініңнің қыздарына, қарындасыңның апаңның қыздарына, сендерді емізген әйелдерге, бір ем, бір анадан емген екі ұл мен қыз үйленуі харам екенін, сенің енеңе Үйлену харам екенін. Сондықтан бұл қоғамдағы әйелдің орны ол өзінің сүйген жарының алдында ғана ол шешіну керек. Тіпті бойжеткен қыз әкесінің ағасының жанында да шешініп болмайды. Ол тек қана өзінің күйеуінің алдында ғана шешіну керек. Ол біреудің әйелі болса, екінші біреудің қарындасы, үшінші біреудің апасы, төртінші біреудің сіңлісі, бесінші бір жан кебатқан перзенттің мейірімді ол не анасы. Ол ананың, қыздың хаққын білмегендер Европаға еріп, жалаңаштандырып, барлық нәрсе соқтан келеді. Мына Индия дінсіздерден келеді. Индияда ана кіндікті ашу, олардың саны көбейгеннен кейін бала аз болсын деп кіндіктен кірген суық ол ешқашан ол жатыр баланы көтере алмай қалады. Оны біздің келер, Құдай сақтасын, мына мұсылманның қыздары осы нәрсе. Осыған біз әрбіріміз не ықтият болуымыз керек. Әзір кезде ең қиын нәрсе құрметті жамаат. Аузы билла нәрсе. Қытайға тұрмысқа шығып кетті бұл. Де мұсылман жігітке, мұсылман қыздан, ахли китаптардан алса болады. Ахли китаптың ішінде де ла илаха илля Құдайды бір деген болса, пайғамбарға бір күмән қып тұрса, алсаң болады, тәрбиелеп аламын деп. Ал Аллаға ортақ қосып тұрса, оған алып болмайды. Ал мұсылман қызға тек қана мұсылманға тұрмысқа шығу керек. Ал басқа біреуге тұрмысқа шықса, сол шыққан кезде, сол некені халал дейтін болса, ол кәпір болды. Қосылды ма, діннен шықты ол. Оның жаназасы оқылмайды оны. Осы нәрсені біз не қатты айтуымыз керек.